Таразда әскерге кеткен Ахметәлі жәдігер ес-түссіз күйде азаматтық борышын өтеп шықпақ. Барғанына ай толмай жатып ауруханаға түскен сарбаз әлі күнге оңалмаған. Ауруханадан шыққан күнде мүгедек болып қалар түрі бар. Өйткені көз жанары семіп, өзге де ағзалары сыр берген. Бұған болмашы ауруды асқындырып алған әскери бөлімнің дәрігерлері кінәлі дейді анасы. Есікті ашыңдар, менің сұрағыма жауап беріңдер, погранслужба. Тікелей баламның ауырғанына сендер кінәлісіңдер. Медицина қызметкерлерінің кінәлі. Дәрі-дәрмектерінің жоқтығына кінәлісіңдер. Какой-то ангинаға бола. Осындай дәрежеге жеткіздіңдер ме баламды? Ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара қызметінің Жамбыл облысындағы басқармасын басына көтерген ана басқа малым қалмады дейді. Қақпаның алдына жайып жатқан құжаты баласына жазған хат емес, министрліктен бастап сан салаға сабылып жазған арызы. Ана бір жыл бойы емдеген баласын әскери дәрігерлер енді аяққа тұрғызады дегенге сенбейді. Әу бастақ іскен тамағын асқындырмағанда мұндай болмайтын еді дейді. Дені сау, көзі көреді, құлағы еститін бала берген мен әскерге. Менің баламды мүгедек етіп отыр әскери қызметкерлер. Балама ем-дом көрсетпей, немқұрайлы қарап, баламды комаға түсіріп, инвалид етіп отыр погранслужба. Бірінші санчаста жатты погранслужбаның, бір тәулік жатты, екінші инфекционный больница Тараз қаласындағы, одан кейін алтай бойы Алматы қаласындағы госпитальде жатты. Сарбаз Ахметәлі жәдігердің ангинадан басталған ауруы 7 ай бойы төсекке жатқызған. Ақыр аяғы комаға түскен соң Алматыдағы әскери госпиталға ауыстырған. Онда да жағдайы ушығып, терісі тура мағынасында шіріп, өкшесі осылай тесіліп қалған. Күні кеше көзіне ота жасап, бүгін кардиологиялық бөлімге ауысқан. Бізден кетті, госпиталға жетті деген басқарма басшылары бұдан артыққа бас ауыртпаймыз дейді. Шекара қызмет тарапынан ондай мүмкіндік қарастырылмаған. Бізге белгіленген жағы госпиталымыз бар. Енді ары қарай емді қалай ем қолданылады, қандай тактика қолданылады, қандай медикамент қолданылады, оған мен медик емеспін, сондықтан мен оған жауап бере алмаймын. Сол сұрақтарыңыз болатын болса, Алматы қаласы бойынша жаңа госпитальге барып жүгініңіздер. Сау балам сал болып бір, 7 ай бойы сабылып жүріп екі, шаршадым деген ана баласын жеке не шетелдік клиникаға емдетуді талап етуде. Жауапты мамандар қазір бұл мәселеге қатысты арнайы тексеру басталғанын мәлім етті. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.